Сәлем, сәлем, достар! Мединаның арнасына қош келдіңіздер! Достар, бүгін бізде өте қызықты видео болайын деп тұр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, сондай пластилиндерден күшті заттар жасаймыз, иә. Біз Медина екеуміз күшті блог түсірейін деп жатырмыз. Алдында күшті фигуралар жасағанбыз ғой. Бүгін басқаша, ерекше, әдемі заттар жасауға тырысамыз, иә. Достар, және де біздің Мединаны қолдап, каналымызға подписаться етіп, лайк басып, комментарийге өздеріңіздің пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Достар, біздер видеоны бастаймыз. Қазір бірінші не жасаймыз? Эльза. Элза жасаймыз ба? Не, Эльза. Элза жасаймыз ба? Давай, менде де Элза түс бар. Үйге қалды. Күшті қылып жасаймыз, иә. Бүгін үйде біздер үш қыз, папамыз әлі келген жоқ. Біздер, ей, айтқандай, Милана қай? Қай Милана? Бір көріп келші, бар. Че-то дауыс шықпай қалды ғой ол қыздың. Біз мына жақта мынандай істеп отқанда, ол қыз деген не істеп отыр? Балконға ма, бір жаққа шығып кетпеді ме екен? Ол қыздың дауысы шықпай қалса, жаңа бірдеңе бүлдіріп жатыр деген ғой. Он ойнап отырды. Аха. Атамда ма, залда ма? Залда ойнап отыр ма? Ұйықтайтын жақта ғой. Ұйықтайтын жақта ма? Ойнап отыр ма? Аузына бірдеңе сап қоймапты ма? Көрдің ба? Иә. Көк күн бола ма, осылай істеймін ба? Аха. Е, Медина, Иә. ана қыз аузына бірдеңе сап қояды. Милананы да шақыра салсын, әкелеміз ба? Қойшы. М? Ол мұштықтайды. Неге? Істей алмайды ғой. Істей алмайды? Иә. Кішкентай ғой. Кішкентай. Қазір ана жақта аузына бірдеңе сап қоймай ма? Білмеймін. Бірдеңе бүлдіріп, папаңнан ұрыс естіп жатпайық. Үйде не қарадыңдар деп ұрысып отырсын. Қараңыз, осындай менікі, қараңыздар. Менікі мындай. Эльза осындай болады. Менікі. Мен оның Мен шаштары, нелерін жасай алмаймын ғой ше. Мен жасағанмын. Күшті болып жатыр. Мына жақта папаның ұрысы естіп отпайық. A few moments later. Не готова же. Мам, не готова. А, мам. Наша Иди. Бар, көріп келші, ана Милана че-то дауысы шықпай жатыр ғой. Бірдеңе бүлдіріп отпасын. Е, мен не істеп жатқанымды қарасаңыздаршы. Бас. Мам, Не қылды? Милана бөлмеде жоқ. Жоқ. Қайда кетті ол? Білмеймін. Сен жаңа ойнап отыр деп айттың ғой. Білмеймін қай жаққа кеткен. Е, жаңа тұрғысынан ойнап отыр ма еді? Не? Қуасың ба? Е, Медина, қазір таппай қалсақ, папаң өлтіреді, білесің ба? Е, жаңа сен ойнап жатыр деп айттың ғой маған. Точно ойнап жатыр ма еді? Иә. Қай жақта ойнап жатыр еді? Ұйықтайтын жақта. Ойыншықтармен ойнап отыр ма еді? Е, қазір Милананы таппасақ, әкең өлтіреді, Медина. Жүр, іздеп ал, балконға ма шығып кеткен шығар. Бол, тез, тез. Жүгір, жүгір. Кел, кел. Е, қайда кеттің? Е, жоқ емес. Өлі. Қайда кетті ол қыз? Жүр, жүр, мына ойыншықтар жақта шығар. Жүр. Е, бұл жақтың светі тас қараңғы ғой, өшік қой. Өлі, бұл жақта жоқ, ойыншықтар жақта жоқ. Қайда кетіп қалды екен Медина? Жүгір, ол жақта ойнап отыр ма еді? Өлі, мына жерде отырған ба еді? Чипсы жеп отырған екен ғой. Қана? Так, балконның есігі ашық тұр, балконға шығып кеткен шығар. Ойбай, балконда жоқ. Балконда жоқ қой. Мынаның есігі неғып ашып тұр? Үйге біреу міреу кіріп кетті ма? Не істейміз енді, Медина? Әкең болса өлтіреді қазір таппай қалсақ. Кладовкаға кіріп кеттім ана жаққа. Бол, тез, тез ізде, бол, тез, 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 тез. Жақ, мына жақтың бар ма, Медина? Аш ана балконды, мына жақтың бал. Ей, бұл жақтың балконы жабық тұр ғой, бұл жақтан шыға алмайды ғой. Жабылып қалмайтын шығар ана бұл өздігінен. Жоқ, бұл ой, бұл ойыншықтар жақта. Көрші. Мына жақты көрші. Бұл жақта кладовка. Е, кладовканың есігі кішкене ашық тұр ғой, міне. Кладовкада да жоқ. Не істейміз енді? Медина, папаңа звондашы, бол. Телефонын әкел, бар, тұр. Телефоның қане? Папаңа тез тез звондап бол енді, бол. Ту, құдай ай. Қайдан ғана ойнап отырдық пластилинмен. Айттым мен саған, сол қызды шақырайық дедім. Звонда, бол, тез тез папаңа. Алло. Миана, сен қасыңда ма? Не дейді? Жоқ дейді. Жоқ дейді. Мақұл, өшіре сал, бәле Мақұл, болады. мақұл. Не істейміз енді, Медина, қайдан табамыз енді? Ай, бір. Не істейміз? Әкең өлтіреді ғой қазір біліп қойса. Көр, жаңа туалеттің ба, ваннаның ба ішіне кіріп кеткен шығар. Жақ, жақ, светін. Жақшы. Жоқ па? Бұл жақта да жоқ па? Әшейін ол жаққа кіріп алып отыратын еді ол қыз. Ай, жоқ қой, мына қыз, қаяқтан табамыз енді? Буш, буш, тез, тез. Енді, енді қайдан табамыз? Тоқта. Үйдің есігі ашық тұр ғой. Біреу міреу кіріп алып кетіп қалған ба деймін Милананы. Даланың есігі ашық тұр. Мына жаққа шығып кетті ме екен? Өлә, дала тас қараңғы, бұл жақтан қайтып шығып кетеді. Өлә, Медина, бол, киіміңді ки. Даланы көріп келеміз, бол, тез, тез. Көршілердің үйіне ма кіріп кеткен жоқ па екен? Бош, тез, тез, бол, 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 бол. Медина, бол, жүр, кетіп көріп келейік енді подъезді. Жүр, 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 тез, тез. Бол, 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 қазір әкем өлтіреді, қазір келіп қалса. Әкемнің бәлеге қалатын болды ғой, бош. Жоқ қой мына қыз, жоқ. Бұл жақтан домалап түсіп кетті ма, не болды екен? Өлә, не істейміз енді, Медина? Жоқ қой, жоқ. Не қыламыз енді? Бол, жүр, енді полиция шақырамыз ба, не істейміз? А? Папаң естісе, жанымызды шығарады ғой. Ту, сен ғой ойнап отыр деп айтқан жаңа. Мама, ойыншықпен ойнап отыр дедің ғой сен. Ту, бір қайдан ғана саған сендім екен, а? А, бар, тұр, телефоныңды алып келші, бұл, тез, тез. Больше звондайын. Көршіге звондайыншы. Алло? Гүлзат әпке, қалайсыз? Үйдесіз ба? А, сол тыныштық болмай тұр ғой. Не ғой, Милананы жоғалта алып отырмыз ше. Сіздердің үйлеріңізге кіріп кетпеді ма? Есік ашық тұр, сол жоқ. Таппай жатырмын. Е, жоқ қой, сол жаңа үйде жоқ. Қазір келсе, басымызды жарады ғой. Е, Медина екеуміз ойнап отқанбыз ғой. Мультик көріп отқан, мультик көріп. Жоқ сол. Балконның есігі ашық тұр. Үйдің есігі ашық тұр, білмеймін. Таппай жатырмыз. Не істейін енді, полиция шақырайын ба? Мә, көмектесіңізші, тәте. Аха, жарайды, мақұл. Ту, Медина, не істейміз енді? Ай, бір. Айттым мен саған, туй, бір. Сен осыны істейік, істейік деп қоймаған. Айттым ғой саған, барып. Алып кел дедім, мына жерде отыратын еді қасымызда. Кімге звондаймын енді, кімге звондаймын, а? Даладағы камераны тексертеміз да, не істейміз? Ей, айтқандай, бізде ана жақта ше, подъезде кіретін жерде камера бар еді, соны тексертеміз ба? Ту, бір. Кім звондап жатыр? Шош, біреу звондап жатыр. Кім екен? Мә, папамыз кеп қойды ма екен, ей? Кім? Алло. Кім бұл? Иә, иә. Аха. Таппай жатырмыз, иә. Кімсіз сіз? Иә, кіріңіз. Медина, папаң емес қой деймін, біреу. Қыздарым жоғалып қалды ма дейді ғой. Ай. Ту, сен. Екен, достар. Білмеймін, кім екенін. Біреу звондады, қыздарым жоғалып қалды ма деп. Тауып алып келе жатыр ма екен? Ту. Милананың дауысы шығып жатыр. Милананы біреу алып келе жатыр. Басына масканы киіп келді. Е, кімсің сен, е? Маска киіп алған біреу келе жатыр, Медина. Е, кімсің, е? Милана! Е, кімсің сен, е? Менің қызымды ұрлайтын, е, кімсің сен, е? Кімсің? Е, алпасты сен! Е, Медина, папаң ғой сенің, е? Жүрегімізді ұшырып, папаңнан қорқып жүрсек біздер. Жаным, Милана, қайда кетіп қалдың сен? Сені таппай қалдық қой, жаным. Сені қорықты ма деп қорықтым ғой мен. Ба дедің ба сен маған? Адамның жүрегін сарып сарып. Қайда барып келдің сен? А? Папаң қайда алып кетіп қалды сені? Е, жындысың ба, неменеге алып кетіп қалғансың, айтпай? Қарамайсың ба қызығына? Жалғыз қызға берді. Қуасың ба сен? Жүрегімізде сенен қорқып, полиция шақырамыз ба деп біз. Жынды ғой мынау.